Мемлекет басшысы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында ұлттық құндылықтарды насихаттап, сананы жаңғыртуға баса назар аударды. Осы мақсатта Бөкей Ордасы ауданында бірнеше жоба жүзеге асуда. Тарихи музей кешенінде тағылымды кеш ұйымдастырылып, қолөнер туындыларының көрмесі өткізілді. Шара барысында мәдениет және спорт министрлігінің бұйрығымен аудандық екі өнер ұжымына халықтық және үлгілі атақтар берілді. Театрландырылған қойылымда ұлттық әдет-ғұрып салт-дәстүр жоралғылары көрініс тапты. Аудан өнерпаздары жиналғандарды ән мен күйге кенелтті. Өскелең ұрпақты ұлттық құндылықтардың озына қандырып жүрген ақ жаулықты аналар халықтың естен кетпес әндерін орындады. Шара барысында мәдениет және спорт министрлігінің 13 ақпандағы бұйрығымен Хан ордасындағы аудандық мәдениет үйі жанынан құрылған Нарын әжелер ансамбліне халықтық сымбат би ұжымына үлгілі атағы берілді. Сондай-ақ сахнада нәзік тігін шеберханасы ісмерлерінің қолынан шыққан ұлттық киімдер көрсетілді. Мақсат ою өрнекпен безендіріліп тігілген киім үлгілерін сәнге айналдыру. Қазақи нақша киім үлгілері өте әдемі және ыңғайлы. Қазіргі кезде осы киімдердің киілуі жөнінде айтты. Рухани жаңғыру бойынша осы Назымгүл апайдың киімдері өте сәнді болды. Қазақи нақша түрлі ою өрнектермен көмкерілген.